Қалайсыздар, ең көрмішілер мен подписчиктер? Сіздермен әрқашан Мачо. Достар, біз бүгінгі видеомызда кішкене кешім өтемін, достар. Сіздерде мен видеом ашық қалып жатқан, яғни кешігіп шығып қалып жатқан, достар, сіздерден үлкен үлкен кешірім сұраймын, достар. Біз бүгінгі видеомызда осы Майнкрафттың тоғызыншы бөлімін жалғастыратын боламыз, достар. Біз тоғызыншы бөлімде мақсат қоямыз, достар, және мынаны мән бермей қойыңыздар, мынау не десеңіздер, типа андай білесіңдер, достар. Алдыңғы сегізінші бөлімді сіздер қарағанда, біз, достар, ауылға барып, бізге рейд істеген ме, сондай бірдеңе, атын білмей тұр, сондай рейд секілді, қателеспесем, сонда бізге рейд істеген. Сол кезде біз сегізінші бөлімде сөйтіп қырылып, әйтеуір сөйттік, достар. Сіздер соны, сегізінші бөлімін қараңыздар, достар. Қарамаңыздар, қарамаған болса, достар, обязательно қарап кетіңіздер, достар. Мынау сол ауылға баратын жол, мына да әлі до конца бітпеген, тек ортасына дейін барамын или ортасына жетпей барып біте ме, әйтеуір, достар, сондай бірдеңесі бар. Достар, біз бүгінгі видеомызда осы Майнкрафттан, достар, білетін болсаңыздар, және, достар, сіздердің өтіп кеткен жаңа жылдарыңызбен или жаңа жылдарыңызбен, достар, құттықтаймыз сіздерді. Жалпы мен бұны бірі түсіріп тұрмын, достар. Жалпы жаңа жыл жалпы бірі болып саналады, бәрі андай 31-і, жалпы 31-і түнгі 12-де ғой. Жалпы жалпы бұл бірі болып саналады. Сол себепті, достар, мен видеоны соған кешіксе де, достар, не осы қысқы бөлімімізде, осы тоғызыншы бөлім, достар, мен елка салсам ба екен деп тұрмын. Мында бізде, иә, менде листілер бар, мындай нелерден алған, мына ағаштардан. Соны артық етпес деп алып кетейік. Егер артық болып жатса, мына лавамызға лақтырып жіберетін боламыз, достар. Қазір мына жақта, міне, бұл жеткілікті секілді. Бізде екі стак осындай ағашымыз бар және де осындай неше, екі стак жарым листіміз бар, яғни жапырақтары дей ме, әйтеуір сондай бірге. Мына қараңыздар, достар, және мына жерде мен мына лодкам тұрғанда, мына жерде крипер мен паук бірге отырып алған, достар. Мына жақта ат бар. Және де керек, достар, видеомыз көп андай әңгіме етіп созбай ақ қояйық. Бірден ағашты салуға көшейік, иә. Ағашымызды қалай істесек? Қазір мен елканы жалпы қатты үлкен етіп істемейтін боламын, достар. Мен бір жағынан елканы қалай салатынын дұрыс білмей тұрмын. Әйтеуір мындай төрт төрттен істей салсам ба екен деп ойдан бар. Қазір мынаны осы биіктік жарайтын секілді. Мына үстіне қазір өйстіп лист қоямыз, яғни жапырақтарды қоямыз. Достар, кешірім өтінемін, егер орысша сөйлеп, ой, орысша сөйлеп жатқаныма. Қазір мына жақта, достар, артық етпесін, мына жақтың бәрінен де ағаштарын алып алу керек секілді, достар. Не десеңіздер, просто қазір ағашына жетпей қалып жатса дегендей, достар. Мына жерге біз естіреміз, қайерден қойсақ жақсы болар екен? Мына жақтан бастап қойсақ, бірақ мә, мынаны ақшылдау болып тұр, өте әдемі секілді. Осы жерден бастап қояйық. Қазір мына жақта көрінген, достар, жалпы мына өздерінің бір шығатын жері, өзінің бүйтіп андай нелері бар секілді, яғни блоктары, қай жерде қар жауады, қай жақта қар жаумайды. Мысалы, достар, мына жақта қар жоқ, ар жақтарда көрдіңіздер ме, достар, қарлар бар. Қазір мына жаққа қарай шығып кетсем, қазір қар жауып кетеді, қараңыздар, достар. Ой, мысалы, ой, жақсы енді. Ой, достар, әйтеуір осындай бірдеңе облом болып қалдым ғой. Міне, мысалы, өйстіп қоямыз. Е, достар, мен кішкене бұл елканы жалпы қалай салатынын ойластырған жоқпын бар емес пе, или ну, слишком төмен болып кететін секілді болса, достар, не істейін? Лучшысы бұны кішкене жоғарылау салайын дегенім, иә. Қазір мында, мына жерде үшінші блокқа салайын, кішкене жақсылау көріну керек деген ойдамын, достар. Бір жағынан қарасам, мен, достар, мен үндемей ала жатқаныма кешірім өтінемін. Просто елкада қазір мен тым жалпы ойластырмай не істедім, бұл видеоны түсіріп кеттім десе де болады, достар. Жалпы өйстіп айналдырып шығамыз. Мына жақтан да бітіп, және үстін, осының үстіне көшуіміз керек. Міне, болған секілді. Мына жерге қоямыз, иә, болған секілді. Енді мына жоғарына да қоюымыз керек. Мына жерде лестницаларымыз қайда? Осы алып кеткен осы лестницаларымызды қоямыз. Міне, былай шығамыз. Және мына үстіне қалай, достар? Или мынаны тағы да бір неге, блокқа үлкейту керек секілді, достар. Типа үстіне осы, типа үш неден істеп шығатын болармын, яғни үш қабаттан дей ма, қалай да, әйтеуір осындай доңайлақ үшеу болып тұрады, орталарына осындай кішкене свечилер болып тұрады, достар. Бір жағынан қараса, достар, сіздер менің осы Майнкрафт қысқы бөлімінен, сіздер, білмеймін, жетінші ме или алтыншы ма, достар, сол бөлімнен көрген боларсыздар. Мен жалпы осы атқа барғанда мен сіздерге айтқанмын, яғни андай мына свечи дейді, яғни сондай светтер болады, соған, достар, қатысы бар. Ол қашан шыққанын айттым ба, айтқан жоқпын ба екен, достар, ұмытып қалып тұрмын әзірше. Әйтеуір осыған, достар, мен осы тапқан боларсыздар. Кейбір адамдар жазған, тапқан секілді, егер де қателеспесе. Сол тапқандар болса, сендер дұрыс таптыңдар деген де, дұрыс таптыңдар, достар. Мен осы намек тастағанда, достар, осы елка істеймін деген неге намек тастағанмын, яғни елка жасауға намек тастадым. Және достар, сіздер онысы алдыңғы жалпы видеолардың комментарийін сіздер жазғансыздар, сен көп сөйлейсің деп, достар, көп сөйлейсің, иә, кейбіреулер жазған, көп сөйлейсің, просто көп сөйлемей ақ қойшы. Достар, просто сіздерден кешірім өтінемін, егер де мен шынымен де көп сөйлейтін болсам, достар, просто көп сөйлемеген просто ютубер бола ма деймін да. Жалпы ютубер жалпы көп сөйлеп, более кішкене андай активный дейді, сондай болу керек қой, достар. Кішкене ютубер болған соң кішкене сөйлеп, сөйтіп тұру керек. Просто, достар, үндемей түсіре берсе, мысалы, қызық емес қой деймін да. Бір жағынан сіздерге просто үндемей, типа, өйстіп заттарды сала берген, достар, қызық емес секілді. Сол себепті, достар, мен кішкене сөйлеуіме тура келеді. Сол себепті егер де мен не істемей жатсам, типа, сіздердің көңілдеріңізді қалдырып жатсам, кешірім өтінемін. Қазір, мысалы, примерно мынаны нетіп қойсақ, мынаны бүйтіп қоямын да, сонда осылай сияқты ғой, иә. Сонда қазір, е, достар, просто мен мына елканы кәдімгі қалай істеп, сөйтіп жатқанын түсініп тұрған жоқпын. Әйтеуір, достар, әйтеуір примерно өйстіп елка салсам болды деп, жалпы елканы салып тастап жатырмын. Және мынаны өйстіп саламын ба? Үй, мә, достар, қазір ұйықтап алайын, достар, кішкене түн батып кетті андай. О, мә, достар, ана қараңыздар, ана торговец түседі, достар, мына қараңыздар, торговец шыққан біреу, андай несі, қойы ма анау, ламасы, иә, ламасы, яғни аттың үстіне тұр. Мә, сосын бір жағынан, достар, бізге замедление болып қалды ғой қазір. Жоқ, бір жағынан қарны ашып отыр, бәсе, неге бір жағынан дұрыс жүгіре алмай жатырмын десем. Кәдімгі мына жақта барып ұйықтайық, сосын тамағын жуып, елкамызды салуға жалғастыра беретін боламыз, достар. Біздің мына неміз бар, жареный свинья дей ме, иә, в общем, сондай бір деген. Міне, желе, қазір, иә, мына жақтан да уже нелер өсіп кетіпті, яғни пшеница ма, қалай, әйтеуір сондай бір заттарымыз бәрі өсіп тұр екен. Үй, мә, достар, мынаның үстіне уже қар жауып қалған, мықты, мықты. Қазір мынау неге өйстіп тұрады да? Енді мынаның үстіне тағы да бүйтіп жалғастырып тастаймыз ғой. Мына бүйтіп қоямыз да, ну, более нормально секілді деген ойдамын енді, достар. Просто мына елканы еще қалай салатынын түк ойластырмаппын. Жалпы ойластырып қою керек еді басында кішкене. Мысалы, мынау екі этажка, мына үш этаждан істейтін болармыз, иә, достар, типа, биіктігі, иә, биіктігі емес, қалай айтады, әйтеуір сондай биіктігі, әйтеуір үш немен істейтін боламыз, яғни үш этажбен. Мына үстінен бір айналдырып шығамыз мына жаққа және де мына жаққа да айналдырып шығамыз былай. Және сосын не болды, болды, енді өйстіп айналдырып шығамыз да, тағы да енді мына үстіне қою керек секілді. Мысалы, былай ма? Мә, достар, или мынау типа ағаштың, типа, андай не жетпей қалған соң өзі не істеп жатыр ма екен, яғни типа андай солып қалып, сөйтіп жатады ғой. Мә, мынаны артық салып қойған секілдімін ғой мен. Че, достар, шынымен солай ма? Қазір, мен мынаны қате салып жіберіппін ғой, бәсе, сосын екен ғой. Ё-моё, шошып кетіп отырсам, яғни не істемей жатыр ма деп. Яғни типа андай ағаштың өзінің нелері болады ғой, яғни қалай айтсам екен, типа андай өздерінің тамыры жетпей, яғни суы жетпей, сөйтіп солып қала ма, әйтеуір сондай бірдеңесі бар ғой, сөйтіп жатыр па, сөйтіп жатыр ма деп ойласам. Міне, примерно өйстеміз және де мынаның болған секілді, мынаның үстіне де тап солай жалғастыра береміз. Мынау иә, міне. Ту, еме, мынау проблема ғой, мына елка салу. Қазір, достар, құдай кешіріңіздер. Мысалы, мынаны қалай саламын еще, дұрыс не істеп тұрған жоқпын, түсініп тұрған жоқпын. Мына жақта не ғой да, мысалы, мына өйтіп келеді, мына жаққа тағы да бір блок тұрады, сосын мына жақта тағы да біреу тұрады және мына жақта екеу тұрады. Дұрыс па сонда? Мына осылай секілді, иә, осылай деп ойлаймын енді, қателеспесем. Және де мына үстіне қоямыз, сосын мына жаққа да қойып шығамыз, екі екіден болған секілді, иә, достар. Онда осы мына елка осылай секілді, егер де қателеспесем, дұрыс не істесем, яғни расчетпен санасам. Және, достар, мындай свечалар қоятын боламыз, яғни мындай жоғарына мындай. Мә, бір жағынан менде, достар, андай дұрыс шықпай қалды свеча түрі. Осындай өйстіп типа жоғарынан типа несі, жұлдызды, типа жұлдыз ретінде саламыз. Сосын мына жаққа қарай түсеміз, сосын мына лестницалардың орнын жауып тастауымыз керек. Иә, бір ана қарларды да алып тастау керек. Типа не, достар, мынау қай жерде не тұр екенін дұрыс дұрыс ажырата алмай жатырмын қазір. Күте тұрыңыздар, достар, кешірім өтінемін, егер мен үндемей жатқаныма, достар, қайтадан кешірім сұраймын. Мына жаққа жеттік, дұрыс қой да. Енді мынаның нелерін қойып шығу керек секілді. Өйстіп па, өйстіп па, примерно өйстіп, өйстіп па, әйтеуір былай. Сосын мына жаққа қарай, сосын арасын жабуға ұмытып кетіппін ғой. Былай, былай, былай. Және де лестницаларды алып тастаймыз. Сосын мына жаққа өйстіп төрт жағын айналдырып шығамыз, біреуін мына жерге қойып қоямыз. Мә, достар, бізде свеча өтіп қалды. Туй, мә, мына қазір мына жақта екеу болып кеткендерді алып кетейін. Кішкене андай бір жері жабысып тұрған онша емес тұратын секілді, бір жері жабысып тұра берген. Міне, сосын анауымыз қайда? Мә, сонда, мә, төртеу сонда менде, бірақ кішкене артықтау қалған секілді, иә. Міне, а, мә, әлі 43 штук бар екен ғой. Ой, қазір, достар, сонда 10-ы шығады, оны кішкене жету керек. Қайда кетті? Иә, міне, 10-ы болды. Және де мынаның мына жағына айналдырып шығамыз және мына үстіне де салуға ұмытып кетіппін ғой. Үстеріне де өйстіп, өйстіп қойып шығамыз. Мысалы, білмеймін, әйтеуір өйстіп мына жаққа, мына жаққа, сосын өйстіп ортасына қарай. Сосын қалай салуға тағы да өзгешелеу мына жерге, достар, мына примерно өйстіп саламыз, достар, мына елкамыз бір. Достар, кешірім өтінемін. Және де болмаса, достар, мен андай красительдерді тауып дұрыс үлгерген жоқпын, достар, кешірім өтінемін. Типа, достар, мынау не неден десеңіздер, достар, бұл типа андай доңғалақ шариктер болады ғой, білесіздер ме, достар, ілініп тұратын андай типа елкалар ілініп тұрады, яғни шариктер болып, көк, қызыл болып. Достар, мен сондай красительдерді дұрыс таба алмадым, достар, сол себепті кешірім өтінемін. Краситель болмады, достар, тек қана осындай шерсттеріміз бар, әйтеуір ағы болсын, достар, әйтеуір красителім жетпей қалды, ақ, көк, қызыл дегендей жетпей қалған себептен, достар, кешірім өтінемін. Просто мына елкада кішкене әдемілеу болып тұрмаған секілді, әйтеуір ақ біртүрлі болып тұр да. Бірақ, достар, әйтеуір жоқтан жақсы секілді, кішкене елка дейтін әйтеуір аты бар дегенде. Әйтеуір, достар, онда біз бүгінгі видеомызды аяқтайтын болармыз. Мына жақта типа өйстіп ана неге нелер түсіп жатыр, типа палкілер не, яғни соғып қалып жатқан секілді, достар. Жарайды, достар, онда біз бүгінгі видеомызды аяқтайтын боламыз. Достар, бүгінгі видеомызды аяқтаймыз. Осы видеода осы мен елка құрам деген ойымда болған. Және, достар, бұл елкам от души жаман шыққан секілді, онша емес болып. Мен мына сиырлардың бәрін, яғни, сойып алайын, сосын видеомызды аяқтаймыз, достар. Мынанды сосын екеуін қалдыру керек. Мына жақта төртеу қалды, мынаны екеуін өлтіріп тастаймыз. И жоп, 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 иә, болды. Енді мына сиыр қойды да тек қана өйстіп екеуін қалдырамыз. Былай, былай. Йо, қой от души толып кетті. Мына болады, екеу болды енді, достар. Және мына шошқа қайда десеңдер, достар, біз алдыңғы бөлімде, яғни мафия ютуб болып түсіргенде, достар, кішкене балдар оны естімей алып па, әйтеуір сөйтіп кішкене артығымен ол еше бәрін өлтіріп тастаған секілді, достар, байқамай қалған деген ойдамын. Міне, және де ана жаққа біреу шығып кетті. Не болды, мынаны өлтіреміз, достар. Міне, болды, енді екі екіден қалды. Енді сіздер көрмей тұрғанда оның бәрін, балдарын шығарып, кішкене еттерін бәрін жинап қоятын боламыз, достар. Жақсы, достар, онда біз бүгінгі видеомызды аяқтайық. Достар, сіздермен бірге болғанмен әрқашан Мачо. Мә, достар, қасымда адам, балдар жоқ екен, кішкене балдардың аттарын айтып қояйын деп отырмын. Ах, біртүрлі. Жақсы, достар, онда біз бүгінгі видеомызды аяқтаймыз. Достар, сіздермен бірге болғанмен әрқашан Мачо. Достар, бәріңіз қош сау болыңыздар, бәріңізге адиос.